Саламатсыңба құрметті оқырмандар. Бүгін біз Алжир музейі, Ақмола облысының аудандық кітапханасымен бірлесіп, Алтын Орда Қазақ хандығының бабасы аты кітап көрмесіне келдік. Қазір кітап көрмесін тамашалауға шақырамын. Қайырлы күн, құрметті оқырман. Бүгін біз сіздерді тарихымыздың алтын дәуірі Алтын Орда деген кітап көрмемен таныстырамыз. Кітап көрменің несі? Кітап көрмеміз Алтын Орданың 750 жылдығы және Қазақ хандығының 555 жылдығына арналған. Қазақстан Республика Президенті Қасым Жомарт Тоқаев осы мерейтойларға өте маңызды екенін айтып, осыларға көңіл бөлгенін сұраған өз жолдауында. Кітап көрмеміз біздің бірнеше сериялық кітаптардан құрылған. Мысалы, Тұрсын Сұлтановтың сериясы, бірнеше сериясы, жетінші сөз деген сериясынан Алтын Орда, Золотая Орда екі тілде шығарылған кітап. Және де осы автордың жетінші сөзінің тағы да кітабы «История казахского ханства» деп, «Қазақ хандығының тарихы» деген кітап. Және де «Шыңғыс хан және оның ұрпақтары» деген жетінші сөз сериясынан тағы бір шығарылған кітап. Тағы да бір айтып кететініміз, Алтын Орданың Қазақ хандығы деген энциклопедия, балаларға арналған энциклопедия, Алтын Орда 10-15 ғасырлардағы тарихи, екі тілде бұл кітапта шығарылған. Ендігі Алтын Орда хандары, бұл кітап біздің Алтын Орданың хандарына арналған отан тарихы таптамасы бойынша адамдар баспасынан шығарылған Алтын Орда хандары деген кітап. Өте белгілі кітап. Бұнда Шыңғыс хан және оның ұрпақтары туралы айтылған. Ұлы дала мемлекеттері деген кітап. Государство Великой степи екі тілде шығарылған кітап. Бұл да осы Қайрат Бегалин деген автордың кітабы. Одан былай кетсек, тағы да бір серия кітаптары «Тарих, тұлға, уақыт» деген. Бұл кітап сериясында бірнеше хандар және батырлар туралы айтылған серия кітаптары шығарылған. Ендігі айтатынымыз серия «Даңқты адамдар» дегеннен шыққан Бату хан, Жошы хан, Абылай хан, Керей мен Жәнібек хан деген хандардың туралы шыққан осы сериядағы кітаптар. Енді бірінші осы Алтын Орданың қалаушысы Жошы хан туралы кітап шыққан, оның «Қазақ хандары» деген кітапқа да шығарылған. Мінекей осындай кітапта. Және біздің Алтын Орданың бесігі Ұлытау туралы айтылған кітап, Ұлытау деген кітап мінекей шыққан. «Менің отаным» деген энциклопедический серияға жатады бұл кітап. Және де біздің Алтын Орданы жаңғыз қазақ зерттеушілер емес, басқа зерттеушілер де зерттеген. Сондықтан бізде бірнеше кітаптар, міне Қазақстан тарихы туралы түркі деректі, араб деректілер, орыс деректілер деген осындай бірнеше серия кітаптар шыққан. Бұл многотомниктар. Бұл кітаптардың неке бізде көрмемізде бірнеше томдары тұр. Ендігі айтатынымыз, бүгін біз жаңа айттық, Алтын Ордаға арнап тек қана осындай тарихи әдебиет емес, және де көркем әдебиетті шыққан. Енді айтып кететініміз, бір өте маңызды көркем әдебиетті шығарған автор Ильяс Есенберлин «Алтын Орда» деген кітабын шығарған. Бұл кітап осы Алтын Ордаға, Алтын Орда туралы айтылады, соның тарихы, құрылғаны туралы айтылады бұл кітапта. Үш кітап кіреді осы кітапқа, «Алтын Орда» деген кітап. Ендігі кітабы «Көшпенділер» Ильяс Есенберлиннің кітабы.
Ілияс Есенберлин өзі автор болып, зерттеуші сияқты өзін енді бізге көрсеткен 9 жыл бойы тарихи зерттеу жасап, осы кітапқа сол өзінің несін жазған зерттеу жұмысы солай жазылған. Бұнда енді қазақтың хандары кірген, одан үлкен батырлар кірген, Қобланды батыр, Қабанбай батыр, тағы да Бұқар жырау, және де басқа хандар мен батырлар туралы айтылады. Өте тарихи сондай маңызды кітап. Енді біз бүгінгі көрмеміз тағы бір өте сондай не 555 жылдығы хандығы, қазақтың хандығына деп арналған деп айттық. Сондықтан мынандай мінекей кітап сіздерге назарларыңызға ұсынаймыз. Қазақ хандарының тарихы, құрылуы, өрлеуі, мінекей құлдырауы, осындай кітап. Сосын Қазақ хандығы деген кітап жаңағы тағы серия Алтын Орда деген энциклопедия шыққан сериямен шыққан. Ендігі кітабымыз хандар туралы, қазақ хандары және олардың ұрпақтары Шыңғыс ханнан бастап, олардың ұрпағынан бастап неге шыққан кітап осындай. Авторлар, үш автор бірге, Табулин, Омирзақов, Алавинцев деген. Қазақтың хас батырлары деген Абай Тасболатов және де Талғат Мусаев деген екі автордың кітабы Қазақтың хас батырлары. Ендігі айтып кететініміз осындай қазақ халқының тарихи тұлғалары деген үш кітап шыққан. Бірінші кітап, екінші кітап, үшінші кітап. Бұл кітап та осы қазақ хандары туралы, қазақ хандығының тарихи туралы айтады. Енді бір кітабымыз тарихи тұлғалар тағылымы деген жалпы қазақтың тарихтары, тарихшылар, тарих тұлғаларын туралы айтады. Бұнда тек қана Алтын Ордадан бастаған тарихи адамдар емес, осы біздің күнге дейін неткен кірген тұлғаларымыз туралы айтылады. Қазақ мемлекеті туралы бұл қағанаттар, ұлыстар, хандықтың баяндары туралы не айтылады осы кітапта. Сосын бір айтатынымыз біздің ЕНУ профессоры өте сондай не адам известный, енді адам Жамбыл Артықбаевтың Абылай хан дейтін кітабы мінекей. Осы кітаптың презентациясы жуырда өтілген кітап мінекей. Одан тағы бір серияда Қибратты ғұмыр деген Абылай туралы мінекей кітап айтылған. Бүгінгі көрмеде бізде тек қана кітаптар емес, иллюстрационный деректілерді, иллюстрациялық деректілерді кірген, неке қазақ хандығы, бұның тарихы, қалай құрылды, қандай хандар болды, міне иллюстрационный материалда сол айтылады. Сосын біздің көрмеге біз қойғанымыз журналдар, Аңыз адам деген журнал, бұл әрбір несінде, әрбір тарихи адам тұлғалары туралы айтылған. Қазақ хандығының бірінші қалаушылар Керей мен Жәнібек, Бұқар жырау, Бөгенбай батыр, Қабанбай батыр, Кенесары, Абылай хан, және де біздің қазақтың билері Қазыбек би, Әйтеке би, Төле би туралы, одан да бірінші осы Алтын Орданың қалаушысы, жаңа негізгі қалаушысы деп айтып кеткенбіз, Жошы ханға арналған журналдың номері де бар. Осымен енді біз айтатынымыз, осымен біздің кітап көрмемен таныстырғандарыңызға өте рахмет, назарларын аударғандарыңызға.